Қазақпын, қазақ десе мақтанамын. Болғанда әкем қазақ, шешем қазақ, мен неге қазақтықтан сақтанамын. Қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам. Өтіріктің балын жалап тірі жүргенше, шындықтың уын ішіп өлген артық. Мен қазақтардың ішіндегі ең кішкентайымын. Халқым менен де биік. Күшіңе сенбе, адал ісіңе сен. Қай істің болсын өнуіне үш шарт бар. Ең әуелі ниет керек, одан соң күш керек, одан соң тәртіп керек. Қазақ деген ел бостандық пен азаттықты сүйетін, даланы, таза ауаны, таза суды, таза көгалды сүйетін халық. Тілсізді ұлт деуге болмайды. Тілінен айырылған халық ата-бабасының, туған әкесі мен анасының атын ұмытқан халық. Ал ондайларды мәңгүрт деп атайды. Бағалай білмегенге бақ қонбайды, қуана білмегенге құт қонбайды. Халықтың мәңгі ғұмыры оның тілінде. Әрбір тіл өзінің халқы үшін ұлы. Ата-ананың қадірін білмеген халық қадірін білмес.